Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Құрметті жамағат, құрметті қалайық. Баршамызға аян үстіміздегі жылы ислам мәдениет пен ізгіліктің бастауы атты имамдардың 4-ші форумында 3 құжат қабылданған болатын. Оның бірінші өткен жаңаға үгіт насихатымызда айтылды. Ас беру мәдениеті құжаты. Енді бүгінгі айтылатын, яғни таныстырылатын құжат ол зират және зиярат мәдениеті тақырыбында, яғни құжат қабылданды. Сол құжатты сіздерге таныстыратын боламын. Бұл да жаңағыдай енді ұзағырақ, бірақ маңызды мәселелер қозғалады. Яғни 20 минуттың көлемінде болады жаңағыдай бұл насихат. Бұл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бекіткен құжаты 2020 жылы. Жалпы кіріспе ретінде айта кетейік. Жалпы кіріспе ретінде тумақ бар жерде өлмек бар демекші. Бір адам дүние есігін ашып өмірге келіп жатса, кей адамдар бұл дүниеден озып жатады. Бұл өзгермейтін ақиқат. Мұсылмандар үшін қабір әлемі мәңгілік өмірдің алғашқы қақпасы, ақырет әлемінің бастауы. Дүниеден озған адамның артында қалған ұрпақтары мен жанашыр жақындары марқұмның топырағы торқа болсын, Алла алдынан жарылқасын, жаны пеште шылқысын, иманды болсын деп ізгі тілек пен дұға жасап жататыны сондықтан. Қасиетті Құранда айтылғандай, Аллах Тағала адам баласын тіршілік иелерінің ең ардақтысы етіп жаратты дейді. Яғни Құранда айтылған, мен адам баласын ардақты етіп жараттым дейді. Бүкіл жаратылыстың үстінде адам баласын Аллах Тағала ардақты етіп жаратқан. Сондықтан тірі адам қандай құрметті болса, қайтқан кісілер де сондай қадірлі. Сол себепті адам тәні мен көмілген зираттарды құрметтеу, таза ұстау, қорғау, бүлінген жерін түзету секілді бірқатар әдептерді ұстану түрлер үшін талап етіледі. Ұсынылған құжаттың негізгі мақсаты қабірді тұрғызудың және оларды зиярат етудің халыққа ортақ мәдениетін қалыптастыру болып табылады. Енді оның жаңа идеясы мен өзектілігі. Қазақ халқы ғасырлар бойы күнделікті өмір тіршілігінде, соның ішінде адамның дүниеге келуі мен қайтыс болуына қатысты рухани діни рәсімдерді орындауда мұсылманға тән мәдениетті ұстанып келеді. Алайда соңғы уақыттағы діни рәсімдердің шариғат нормаларына сәйкес келмейтін өзгерістерге ұшырай бастағаны байқалады. Баршамызға аянды. Яғни кейбір жерлерді қарап отыратын болсақ, шариғатқа сай келмейтін нәрселер істелініп жатады. Бірақ имамдар тарапынан бұл нәрсе айтылып жатса, бұған құлақ асып жатқанда ешкім жоқ. Бұл істеліп жатқан жаңағыдай шариғатқа сай келмейтін жаңағыдай кейбір нәрселердің тарихында білмеуі мүмкін ол адамдар. Яғни біреуден көргенін, біреуден естігенін істеп жату мүмкін. Сондықтан да осындай жер тек қана біздің жерде емес, барлық жерде болып жатыр. Мысалы, қабір басына құлпытас ретінде орасан үлкен ескерткіштер және зәулім қоршаулар орнату, тағы сол сияқты жаңағыдай қабірлерді әспеттеу, қымбат жаңағыдай материалдармен жаңа салу, тағы басқа сон сияқты нәрселер көптеп кездесіп жатыр. Бұл әрекеттер қоғамның әртүрлі өкілдері, оның ішінде ақсақалдар мен дін мамандарының тарапынан жиі сынға ұшырауда. Қала берді Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына шағым түсуде. Бұдан бөлек қабірлер мен кесенелерді зиярат жасаушылар діни талаптарға жатпайтын әрекеттерге бой алдыруда. Осы құжат аталмыш рәсімдердің шариғатқа сай орындалуын тәртіпке келтіріп, зират тұрғызу мен зиярат жасаудың, кесене салудың жалпыға ортақ бірыңғай мәдениетін қалыптастыру үшін әрі еліміздің барлық өңірлерінде қолдану мақсатында әзірленді осы құжат. Яғни бұл жерде жаңадан бері айтылып жатыр, түсінбей қалып жатқан боларсыздар, кейбір зират дейді. Зират деген сөз, яғни дүниеден өткен адамдарға жерленген жер зират дейді. Ал енді зиярат деп ямен айтылатын болса, яғни соған барған адамдар дейді, зиярат жасап барған адамдар дейді, яғни соған барған адамдар айтады. Зират пен зиярат адам өмірінде маңызды құндылықтар қатарына жатады. Қайтыс болған кісіні арулап жерлеу, зиратқа қою адами борыш. Ислам дінінде қайтыс болған кісіні жерлеудің
үкімі парыз, өйткені мәйіт көмілмей қалатын болса, адам деген ардақты жаратылысқа жасалған үлкен құрметсіздік әрі күнә болып есептеледі. Сондықтан ата-бабаларымыз қайтқан жанды арулап, ақтық сапарға шығарып салған. Зират марқұмның соңғы тұрағы. Мұхаммед пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, марқұмдарға сәлем бергенде, уа мүміндер қауымы деп зиратты қауым, яғни ел деп айтуға, атауға үйретуі бекер болмаса керек. Яғни қауым деп, яғни ел деп ел деген мағынада ғой. Сонымен қатар қабірді зиярат жасау шариғат бойынша да салт дәстүр тұрғысынан да құпталған сауапты әрі өнегелі іс. Осы тұрғыда қарайтын болсақ, Жүсіп Баласағұн бабамыз бұл дүниеде екі-ақ есік бар дейді. Бірі өмірге қарай ашылады, екіншісі өлімге қарай ашылады дейді. Бірінші есікке кірген адам екінші есікке де кіреді міндетті түрде деген дейді. Ал Абай атамыз өлу үшін туғансың, ойлан шырақ деп айтқан. Ажал адамның жасына, күш қуатына қарамайды, яғни үлкенге, кішіге, ауруға, сауға, яғни қарамайды. Махамбет Өтемісұлы бабамыз өлім хақтың пәрмені деп мәні терең ой айтқан. Міне сондықтан ғасырлар бойы ислам дінін ұстанып келген қазақ халқының тал бесіктен жер бесікке дейінгі тұрмыс тіршілігі шариғат шеңберінде қалыптасқан. Бүгінгі таңда елімізге қабірге кесене тұрғызу, зират жасау, құлпытас қою, қоршау, қорған тұрғызу сынды тағы басқа мазаратқа қатысты мәселелерде шариғат талаптарына қайшы, ата-баба дәстүріне жат, бүгінгі өркениетке де келмейтін әрекеттер орын алуда, өкінішке орай. Мұнымен қоса еліміздің әр өңірінде қабір зираты мен әруақ құрметтеудің әркелкі салт-жоралғылары орын алған. Сондықтан бүгінгі күннің талаптарына сай зиярат жасауды біріздендіріп, яғни бірізге келтіріп, жалпыға ортақ мәдениет қалыптастыру қажеттілігі туындады. Зират тұрғыздың мәні дейді, яғни 5 бөлімде айтылады. Бірінші, адам баласының тірісі қандай ардақты болса, қайтыс болған соң да сондай құрметті екенін білдіреді дейді. Яғни зират тұрғыздың мәні, адам баласы тірі кезінде қандай қадірлі, қастерлі болатын болса, ол дүниеден кейін, өткеннен кейін де сол қалпында қадірлі, қастерлі болып қалады. Міне. Екінші, марқұмның есімі және жатқан жері ұрпақтарына белгілі болады. Үшінші, қайтыс болған кісінің жерленген жері орынсыз тапталып, аяқ асты болмайды. Төртінші, кейінгі ұрпақ бұрынғы өткен жандарды ұмытпай, есте ұстап, оларға Құран оқып, дұға жасап отырады. Бесінші, өзге адамдар ол жерде адам жерленгенін білетін болады. Оларды орынсыз қазып, сүйектерін сыртқа шығарып тастамайды дейді. Енді зират жасаудың хикметі, бұл жерде 3 хикмет айтылады. Бірінші, тал бесікке түскен адам жер бесікке де түседі. Дүние есігін ашқан әрбір жанның дәм тұзы таусылғанда пәни дүниеден бақи дүниеге аттанары хақ. Зират осы бір ақиқатты, яғни бұл пәни дүниенің өткінші екенін сездіретін ғибрат мекені. Екінші, қабірге зират жасаған адам өзінің ет жақын туыстарының рухына, қорабындағы белгілі немесе белгісіз барша мұсылмандардың аруақтарына Құран оқып дұға жасайды, олардың ахуалынан ғибрат алады. Яғни қабірге барған адам, яғни ақыретті еске алу керек, ол жерден ғибрат алу керек, ол жерге ойнап күліп, жаңағыдай бір әңгімелер айтып, қалжыңдар айтып баратын жер емес. Дүниеден өткен ата-бабаларымызды еске алып, оларға Құран оқып, дұға қылып, және ғибрат алып, ертеңде біздер де осы жерде жататынымызды еске алып, жағдайымыз қандай болады деген сондай бір ғибратты ойларға адам баласы ойлану керек. Үшінші, халық дүниетанымында ата-баба есімін қастерлеу, аруақты сыйлау, оларды ғибратты ғұмырына құрмет көрсету сынды игі дәстүрлер жаңғырады. Содан кейінгі бөлім зиярат жасаудың мақсаты, не үшін адам қабірлерге барады, осыны айтып жатыр. Бұл да жаңағы 5 бөлімге бөлінген. Бірінші, зиратта жатқан барша марқұмдарға сәлем беру. Жаңа басында айтты ғой, қалай амандасу, оларға Алланың рахымы мен кешірімін тілеп дұға ету. Яғни қабірге барған кезде ассаламу алейкум я ахлул қубур деп, яғни қабір қауымына сәлем беріп кіру. Екінші, өмірден өткен ата-баба, әке-шеше, туған туыстарға Құран оқып, сауабын бағыштау.
Үшінші, зират жасаудың сауапты іс екенін ұмытпау. Төртінші, зират жасаудың өзі де түбі сол мекенге баратын жолаушы екенін есіне алу. Бесінші, ата-бабалардан үрдіс ретінде қалыптасқан осы дәстүрді ұрпаққа аманат ету. Қабір зияратының тірілерге пайдасы. Яғни дүниеден өткен адамның қауымына барған кезде оның дүниеден өткен адамдарға пайдасы бар, және тірілерге де пайдасы бар. Осы тірілерге пайдасы 7 бөлімде айтылған. Бірінші, қабір зияраты ақыретті еске түсіреді. Яғни қабірге барған адам расымен де ойланады, өзінің де сол жерге бір күні баратынын. Екінші, мұсылмандар бұл дүниенің пәни, өлімнің хақ екенін түсініп, тіршілікте бір-бірімен сыйласып өту керектігін түсінеді. Үшінші, жан тәсілім еткеннен кейін ақырет әлемі басталатынын сезініп, өз өміріне ой жүгіртеді, ізгі істермен айналысып, ертеңгі ұрпақ үлгі боларлық мұра қалдыруға тырысады. Төртінші, пәни дүние мен бақи әлемді жалғаушы қабірді көріп, өзінің мәңгілік тұрағына әзірленеді. Бесінші, қабір әлеміндегі есепті еске алып, өзін өзі тәрбиелейді, жамандықтан сақтанып, жақсылық жасауға талпынады. Алтыншы, жаман мінез құлықтан, жат әдеттерден арылып, құлшылық жасауға құлшынады. Жетінші, елге пайдалы, сауабы мол ізгі істермен өмір сүруге бекінеді. Енді қабір зиратының марқұмдарға пайдасы дейді. Енді жаңа тірілерге пайдасын айтты ғой. Енді қайтқан кісілерге не пайдасы бар? Артынан жаңа іздеп қабірді зиярат етіп барғандардың, кісілердің жаңадай қайтқан адамдарға қандай пайдасы бар? Осы жөнінде 5 бөлімде айтылады. Бірінші, зират жасаушылардың берген сәлемі, оқыған Құраны, жасаған дұғасы қабір иелерінің ахуалын жеңілдетеді. Екінші, қасиетті Құран кәрімді бастан аяқ оқып, хатым жасап, сауабын қабірдегі марқұмдарға бағыштау сауабы мол іс. Үшінші, тірілердің жасаған дұға тілектері қайтыс болғандардың күнәларының кешірілуіне, жатқан жерлері жайылуына себеп болады. Төртінші, марқұмның артында қалған ұрпақтары оқыған Құранның сауап пайдасын тигізеді. Бесінші, жасаған дұғалары арқылы қабір әлемінің ауыртпалықтары мен қиындықтары жеңілдейді. Енді зират көтеру дейді, яғни зират тұрғызудағы оның үкімдері. Бірінші, зиратқа арналған орын елді мекеннен алыстау, шеткері жерден, топырағы жұмсақ, қабір қазуға оңай және барынша кеңдеу алқаптан таңдалған дұрыс. Екінші, қабірдің тереңдігін орташа ету, адам бойымен қазу сүннет. Қабірді мәйіттің оң жағы құбылаға қарайтындай етіп қазу керек. Қабірге жерленген кісінің кім екендігін айқындау мақсатында және жүргіншілер тарапынан тапталып аяқ асты болмау үшін оған шағын белгі қою рұқсат. Қабірге белгі қою, Аллаға серік қосу, орынсыз жаңалыққа қатаң тыйым салынған іске жатпайды. Жерлеу орындарында мешіт, медресе, құлшылық ету орындарын тұрғызуға, зәулім ескерткіш немесе биік күмбез орнатуға болмайды. Қабірді көмгенде қабірдің өзінен шыққан топырақпен көмген абзал. Сегізінші, зираттың аумағын тарылтатын, яғни өзге мәйіттер жерленетін орындарды қажетсіз пайдалану яки кедергі келтіру шариғат бойынша құпталмайды. Яғни айналасына отырғыш жасап, айналасын үлкен етіп жаңа брусчаткалар төсеу негізі дұрыс емес. Басқа адамдарға да ол жаңағыдай кедергісін келтіреді. Қарапайым болу керек қабір. 9. Зират қоршалған жағдайда әрбір қабірге жеке-жеке қоршау жасаудың қажеті жоқ. Егер зират мал тапамайтындай етіп сыртынан мұқият қоршалған болса, оның ішіне мал кірмейтін болса, жеке жаңағыдай сол қайтқан адамның өзін жаңағыдай қабіріне үй тұрғызу негізі міндеттелмейді негізі. 10. Құлпытаста жерленген адамның толық аты жөні, туған және қайтыс болған күндері жазылса жеткілікті. 11. Құлпытасқа марқұмның суретін қоюға рұқсат етілмейді. 12. Қабір басындағы бұрын жасалып қойған құрылыстарды бұзудың қажеті жоқ. Яғни бұрын білмеген уақытта жасалып қойған құрылыстардың бұзудың қажеті жоқ. Білгеннен кейін олай істемеу керек. Одан кейін зират көтерудің мәдениеті дейді. Мұсылман жұртшылығы қайтыс болған кісінің есімі мен жатқан жері белгілі болсын деген мақсаттан оның басына құлпытас қоюды әдетке айналдырған.
Екінші, құлпытастардан бөлек зират басына үлкен ескерткіштер, сәнді қоршаулар, мүсін кеуділер тұрғызу марқұмға ешқандай пайда бермейді. Үшінші, өлілер үшін пайда келтірмейтін істі тірілер көрсін немесе естісін деген ниетпен жасау Алланың разылығынан алыстатады. Өйткені шариғат бойынша таза ниеттен жасалған ықыласты істер ғана сауапқа кенеледі. Ал адамдар айтсын, көрсін, білсін деп істелген нәрселер олар рия, яғни мақтаныш үшін жасалған болады да, оның сауабы кемейді, сауаптан алыстатады. Төртінші, қабір көтеруге кететін шығынды тірілерге жұмсау әлдеқайда сауапты. Қымбат құлпытастар мен зәулім ескерткіштерге кететін қаражатты жетім жесірге көмектесу, көрші қолаң, ағайын туысқа қарайласу, білім ошақтарын тұрғызу, пайдалы кітаптар мен оқулықтар шығару сынды тағы басқа игі істерге жұмсап, сауабын қайтыс болған кісілерге бағыштау шариғат бойынша құпталатын құптарлық іске жатады. Алтыншы, шариғат заңдары зираттарды сәнділеуді, үлкен ескерткіштер орнатуды талап етпейді. Керісінше, мұсылман зираты барынша қарапайым болғаны жөн. Жетінші, қорымға қойылатын құлпытастарды бір-бірінен асып түсетіндей етіп әсіресе сәндеу немесе оған мол шығын жұмсау ысырапқа жататындықтан шариғат мұны құптамайды. Дініміз ондай әрекетке тыйым салады. Теңдік ұстанымы. Бірінші, зират барша адамзаттың жаратушы алдында тең екендігін, бай мен кедейдің, жас пен кәрінің, күшті мен әлсіздің бір-бірінен артық еместігін, имандылық, тақуалық секілді ізгі қасиеттермен ғана бір биік тұратынын көрсететін ғибрат мекені, яғни ғибрат алатын мекен. Екінші, қайтыс болған адамды қабірге қоярда денесіне ешбір артық киім кигізбей, тіршіліктегі сәнді бұйымдардың ешқайсысы өзімен бірге жерленбей, жағасы мен жеңі жоқ тек ақ матамен ғана қою, яғни күллі мұсылмандарды бірдей етіп жер қойнына тапсыру тәртібі осы теңдік ұстанымды білдіреді. Үшінші, адам баласының Алла Тағала құзырына тең екендігі қасиетті Құран аяттары мен пайғамбарымыздың хадистерінде айрықша баяндалған. Төртінші, зираттарға құлпытас қою кезінде адамдар арасында теңдік ұстанымы қатаң сақталуы тиіс. Бір, марқұмның қабір басына мәрмәр тастан зәулім сарай тұрғызуы. Екінші, қабір басына биік ескерткіш немесе кеуде мүсін соғу. Ал үшінші, қарапайым құлпытас қою шариғаттың теңдік қағидаттарына қайшылық келеді. Құлпытас қою мәдениеті. Бірінші, қабірге биіктігі 1 метр, ал ені 50 сантиметрден аспайтын құлпытас қою. Одан кішкентай болса да болады, одан асып кетпеу керек. Екінші, құлпытасқа марқұмның толық аты жөнін және туған қайтыс болған күндерін жазу және белгі қойған адамдар жазу. Үшінші, құлпытасқа марқұмның суретін салмау. Төртінші, құлпытасты қымбат бағалы тастармен жасамау. Бесінші, құлпытасқа Құран аяттары мен сүрелерді жазбау. Соңғы уақытта көп адамдар осылай істеп жатыр, негізі бұл дұрыс емес. Құран аяқ асты тапалады, және ол Құранды жатқа білмейтін адам өз жерге барып ежіктеп қарап оқып отырғаннан одан ешқандай пайдасы жоқ. Себебі ол жерге Құран оқу білмейтін адам ол жерге дәретсіз немесе ғұсылсыз да баруы мүмкін. Ал ғұсылсыз оқылған Құран керісінше сауап емес, күнә болып есептеледі. Сондықтан да ол жер көбінесе кіндіктен төмен жерге аяқ астына жазылады Құран аяттары, және ол ертең қираған кезде аяққа тапталады. Сондықтан да құлпытаста Құран аяттары мен сүрелерді жазбау. Зират құрылыстары. Зираттың жалпы көрінісі ешбір арты құрылыссыз, барынша қарапайым болған дұрыс. Яғни бізде қазақта 4 құлақ дейді, 4 құлақ. Екінші, зиратта жан-жануарлар бұзып таптамау үшін сыртына қоршау жасаған жөн. Үшінші, сырты толықтай қоршалған зират ішінде әрбір қабірдің басына өз алдына бөлек қоршау жасаудың қажеті жоқ. Төртінші, зират ішінде қабірлерді баспау үшін арнайы жүретін жол қалдырған жөн. Бесінші, зираттарға жарық орнату, түрлі түсті гүлдер егіп, абаттандыру, сынды сәндеу жұмыстарын жасау орынсыз. Зират тамашалайтын жер емес, ғибрат алатын, ақыретті еске алатын мекен. Кесене салу дейді. Кесене деп жалпы халықтың Құран оқып дұға жасау үшін зират жасайтын арнайы зираттарға айтылады. Екінші, қазақ даласында халыққа еңбегі сіңіп асыл дінімізде қанат жаюына қызмет еткен, құлшылығы мен тіршілігі үлгі болатын ғалым ғұламалардың, әулие абыздардың, әділ билік еткен хандардың, шейіт болған батырлардың басына кесене тұрғызылған. Мысалы, Қожа Ахмет Яссауи, Машһүр Жүсіп кесенелері тағы басқа сол сияқты.
үшінші, зияратшылардың кімге дұға жасайтынын анықтап қою мақсатында кесенеде жатқан тұлғаның қысқаша тарихнамасын жазған дұрыс. Кесенеде жатқан тұлға Құран бағыштап дұға ету үшін арнайы бір бөлменің болғаны жөн. Екінші, зират жасау. Зират жасаудың әдебі. Қабірде зират жасау мұсылман үшін жауапты істер қатарына жатады. Екінші, зиратқа кірген кісінің Ясин сүресін оқып сауап марқұмдарға бағыштау сүннет және қабір иелері үшін жеңілдік беріледі. Үшінші, арнайы зират мақсатымен барғанда егер білсе Фатиха сүресін, Бақара сүресінің алғашқы 5 аятын, Аятул Курсиді, Мүлк сүресін, Такасур сүресін, Ықылас, Фалақ, Нас сүрелерін немесе білетін сүрелерді оқып, соңында Аллах Тағалам осы оқыған қасиетті аяттардың сауабын бәленше ұлы бәленше деген пенденің бағыштадым, қабыл ете көр деп дұға жасау сауабы тиеді. Яғни дұға жасаса сауап тиеді. Төртінші, оқыған Құранның сауабы Мұхаммед пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам, сондай-ақ барша марқұм болған мұсылмандардың рухтарына да бағыштаған дұрыс. Бесінші, қабір басында ұйықтауға, дәрет сындыруға, ойнап күлуге, әзілдеп қалжыңдасуға, темекі тартуға болмайды. Алтыншы, қабір басында намаз оқу, құлшылық жасау, ойына айналып тауып ету сынды тағы басқа осыған ұқсас амалдар жасау шариғатта тыйым салынған. Жетінші, қабірде жатқан кісіге табыну, зиярат жасаудың түп мақсатына қайшы. Яғни қайтыс болып қабірде жатқан адамнан еш нәрсе сұралмайды. Керісінше сол кісіге Аллах Тағаладан пана жәрдем сұралынады. 8. Зиярат жасау кезінде тұрып та отырып та дұға етсе болады, адамның жағдайына қарай. 9. Зиярат жасаудың арнайы белгіленген уақыты жоқ, аптаның кез келген күнде зиярат жасауға рұқсат. Марқұмдарға сәлем беру, Құран оқу. Қорымға кіргенде барлық қабірлеріне Алладан рахым тілеп сәлем беру тиіс. Екінші, мүміндер мен мұсылмандар болған қауым, Алла бізден бұрын дүние салғандарға және бізден кейін бақилық болатындарға рахым етсін. Алладан өзіме де сіздерге де есендік тілеймін деп сәлем берген жөн. Үшінші, зират мағына пайдасыз бос сөздерден барынша тыйылу қажет. Төртінші, Құранды дұрыс, сауатты оқу керек. Бесінші, Құран оқығанда жүзді құбла тарапқа бұрып оққан жөн. Алтыншы, Құран сауабын бағыштағанда мүмкіндігінше марқұмның өз есімі мен әкесінің атын айтқан абзал. Жетінші, Құранның дұғасын жасағанда алдымен күллі жаратылыс иесі Аллаға мадақ, ардақты пайғамбарымыз Мұхаммедке саллаллаху алейхи вассалам салауат айтудан бастаған дұрыс. Сегізінші, дұға жасағанда марқұмның қабірдегі өмірі, ахуалы мен ақыретінің жеңіл болуын тілеу. Тоғызыншы, дұға жасағанда алақан жайып бет сипап аяқтау. Зиратта көңіл бөлінетін жайттар: қабірлердің арасында арнайы белгіленген жолдармен ғана жүру, қабір басындағы ағаштарды сындырмау, шөпті жұлмау, тазалық мақсатында қураған ағаштарды кесуге шөбін шауға болады, қурағандарын. Тазалықты сақтау, зират маңын ластамау, қоқыс тастамау, мәйіт қойылған қабірлердің үстіне отырмау, үстін баспау. Зират ішінде ішімдік ішу, темекі шеуге, насыбай ату сынды тағы жөнсіз істерді болдырмау. Зират ішінен тұрмыстық қалдықтар не қоқыс байқаса тазалау. Қабірлерді көрген сайын іштей дұға жасап ғибрат алу. Зираттағы кесенені мешітке айналдырмау, оған құлшылық жасамау. Қабірлерді сипамау, тауап жасап айналмау, қабір иелеріне табынбау. Кесенелерді енді әйелдердің зират жасауы, яғни әйелдердің зиратқа баруы жөнінде. Шариғат бойынша әйелдердің қабірлерді зират етуіне рұқсат, дегенмен төмендегі шарттарға мән берген жөн. Бұл жаңа жерленгеннен кейін айтып жатыр. Негізі жалпы мұсылмандарда, біздің осы жердегі салт дәстүрімізде, шариғатымызда да жерленген кезде әйел адамдар қабір басына бармайды. Жерленіп болғаннан кейін жаңағыдай әйел адамдар зират етіп барса болады, осыны айтып жатыр. Бірінші, қабір зияраты ниетімен шыққанда сәнденбеу, иіс-су себінбеу. Яғни қабірге шыққан адам сәнденбеу және иіс-су себінбеу дейді. Екінші, шариғат талаптарына сай ұзын етек, ұзын жең, орамал тағу киіну. Яғни қалай солай ашық-шашық бармау керек. Үшінші, қабір басында ұстамдылық таныту, дауыс шығарып жыламау, орынсыз сөйлемеу, дауыс көтермеу. Төртінші, зират басында бөгде ер азаматтармен араласып жүрмеу, әдеп сақтау, яғни әйел адамдармен бірге жүру. Қабірді зират ету үшін күйеуінің рұқсатын алу, тұрмыс құрған әйелдер үшін. Қосымша ережелер: марқұм жайында жақсы ойда болу, жақсы сөз айту. Марқұмға Алладан рахым, пайғамбарымыздан шапағат, қабірінің жарық, сұрақтардың жеңіл болуын тілеп дұға ету.
Зират барысында дәретті болуға мән беру, яғни дәрет алып бару зиратқа. Төртінші, қабір басында құрбандық шалуға болмайды. Қажет болған жағдайда зират маңындағы арнайы белгіленген орындарда ғана мал союға рұқсат етіледі. Алыс жерлерде бір белгіленген орын болса, қабірдің ішінде, қабірдің басында болмайды мал союға. Бесінші, зират ішінде құдай ас бермеу, дүние тіршіліктеріне қатысты жиналыс, мәжілістер өткізбеу. Зират ішінде орынсыз сөйлемеу, күлмеу, телефон шұқыламау, әлеуметтік желілерге қосылмау. Жетінші, мәйітті жерлеу барысында жамағаттан бөлініп, өз алдына әңгімелеспеу. Сегізінші, қабір басына жақыны қайтып, жаны күйзеліп тұрған марқұмның туыстары арасында әзілдеспеу, ойын күлкіден аулақ болу. Қорытынды, бұл құжат еліміз бойынша зираттарды тұрғызудың әрі оларды зиярат етудің үрдісін бір ізге келтіріп, өзіндік мәдениетін қалыптастыру үшін әзірленді. Құжатта келген ережелер мен ұстанымдар ислам дінінің негізгі қайнар көздері мен ата-бабаларымыздың озық дәстүрлері негізінде дайындалды. Құжат жалпы халыққа, оның ішінде марқұмдарға, олардың жақындарына екі дүниеде пайдалы болады деп үміттенеміз. Аллах тағала баршамызға тура жолда нәсіп етсін. Аллах тағала баршамызды осы қара шаңырағымыз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бекіткен құжаттарға бағынып, соларға сәйкес жүруімізді нәсіп етсін. Себебі бұл қабылданып жатқан құжаттар елімізде болып жатқан, әр өңірде болып жатқан жағдайларды ескеріп, бүкіл өңірдегі зират пен және зиярат жасаудың әдептерін бір ізгілікке салдыру мақсатында құжат қабылданды. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Ва ахиру дағуана анилхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла разы болсын.